Қайырлы кеш, құмбатты көрермендер, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз жалпы Елубай, Алпысбай, жаңағы Жетпісбай, Сексенбай деген қазақтың есімдері жайлы болмақ. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4717, алқала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Шара Әсетқызы, филология ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор, студиямызға қош келдіңіз. Келесі қонағымыз Жетісу телеарнасының тілшісі Гүлназ Мұстафа. Қош келдіңіз, Гүлназ ханым. Енді жалпы жаңа да айтып өттім ғой, я Елубай, Алпысбай, Жетпісбай деген есімдер өзіміздің қазақта бар, я осындай есімдер. Жалпы осындай есімдерді естігенде жаңағыдай неге осындай сандарды тізбектеп осындай есім қойған деген ойға қаласың? Бірақ жаңағыдай бұның астарында не бар? Бүгін осы жайында әңгіме өрбітеміз. Шара Әсетқызы, өзіңіз бастасаңыз. Енді бұл адам есіміне байланысты ғой негізінде. Жалпы хадисте жазылған, атана баланы дүниеге әкелгенен кейін, со баланың алдында атананың негізгі үш парыз бар. Оның біріншісі оған сондай мәнді, мағыналы, болашақ өміріне әсер ететін есім қою. Екіншісі баланы тәрбиелеу, білім беру. Үшіншісі, оны аяқтандыру, үйлендіру, негізгі парыздарының бірі. Сондықтан да біздің қазақта, біздің ұлтымызда балаға ат қойған кезде бейберекет қоймаған. Оның өзі бір дәстүрге айналған, қалыптасқан дәстүрі бар. Адам есім, бала есімін қоюдың өзінің тарихы бар. Енді біз жалпы түркі халықтарына жататын болғандықтан, сонау ана Архон Енисей жазбаларынан басталады бұл негізінде зерттеушілердің еңбегіне сүйенетін болсақ. Мысалы, Махмұт Қашқаридің еңбегінде 75 адамның аты аталады екен. Және ол адам есімі мынау қоғамдағы әлеуметтік, тұрмыстық жағдайға, тіпті кейінгі кездерде саяси жағдайға байланысты деп айтуымызға болады. Соған байланысты қойылып отырған. Иә, жаңа есімдер пайда болады. Енді біздің Елубай, Алпысбай дегенді кейіннен қосты. Негізінде біздің алғашқы әдебиетімізде, мына халық ауыз әдебиетінде көбіне Сексенбай, Тоқсанбай деген есімдер жиі кездеседі. Мысалы, енді ол қарасаңыздар, бұнда ер адамға байланысты айтылады да, ер адамның жасы айтылады. Бала дүниеге келген кезде баланың әкесі неше жаста болса, яғни сол жаста дүниеге келген балаға сол атты қоюға тырысқан қазақ. Мысалға батырлар жырын алатын болсақ, Алпамыс батыр жырын алатын болсақ, бұл енді бай бор деген бай болған деп жырлап келеді де, бірақ бір балаға зар болған деп айтады. Содан бұл әулиеге сиініп, Алла тағыдан сұрап, сағынып, аңсап, содан дүниеге Алпамыс келеді. Көрдің бе? Және ол байбөрінің сол қартайған шағында дүниеге келеді. Енді бір жағынан қарасаңыздар, бұндай батырлардың дүниеге келуінің өзінің бір жайғана келмейді деген халықтың қиялы да осында болуы мүмкін. Бұрын кездерде атаудың қойылған. Сол сияқты Қобыланды батырды да. Мысалы, оның әкесі Тоқтарбай 80 жаста болған. Анасы, аналық 50 жаста болған. Сол кезде Қобыланды дүниеге келген, Қарлығаш дүниеге келген. Қараңыз. Сонда жаңағы Елубай, Сексенбайлардың дүниеге келуі аталарымыздың осы жасында ұрпақты болып, сәби сүйгенінің жаңағы несі байланысты, соған қойған. Енді Гүлназ ханым, жалпы өзіңізден сұрайықшы. Сіздің әкеңіз, сіз дүниеге келгенде нешеде болып еді? Осы бір қызықты бір жағдайды айтып өтсеңіз өзіңіз. Жаңа ат қою деп айтып жатырсыз ғой. Тегі менің ойымша, мысалы, Алпысбай, Жетпісбай, Сексенбай деген бұл бір мақтанышпен қойылған ат сияқты деп ойлаймын. Өйткені оны енді бұрын білмесем де, қазір мен өзімнің жағдайыма қарап, ой, әкем мен 60 жасқа келгенде туған деп мақтанам. Егер ол болып, атым Алпысбай болса, солай мақтанатын едім. Менің атым Алпысбай, әкем 60-қа келгенде туған деп мақтанар едім, мысалы. Ол 60-қа келгенде шынында да бұл мақтаныш қой, мысалы, қарап тұрсаңыздар,
мысалы, адам қанша жасқа келсе де, мысалы, дүниеге ұрпаға кеп жатқаны қандай жақсы, айтпесе біз, бізде кейде бір, өзімізде бір шектеу сияқты болады ғой, осында жасқа келді, болды. Ол түкке жарамайтын адам сияқты ғып есептейміз, мысалы. Біз апа ата болатын жасқа келдік дегенді жиестейміз. Болды дейміз да, ол кісілер бітті, сондай жасқа адам жасы ұлғайған кезде бала дүниеге келген, ол балаға жақсы, оның енді минус жағы да бар, бірақ балаға жақсылығы әкешесің сенімен өзі қатарлы сөйлеседі. Мысалы, мен бала езімде мен бір бала ұқсап жұмсағандар ойымда жоқ. Олар мен айналып, осы мен еркелетіп, әкем көкем деп сөйтетін. Енді екеуінің арасында мен ғана ең кенжемін, сон, о, құдай бересі, оны қазір ғана түсініп жүр мәрін кейіннен. Сол кезде екеу екі жақтан айналады, мысалы, әкем, біздің жанымызда қарайып жүрсін деп, Алла берген ғой сені деп осы. Сөйтіп айтып отырады да, сосын менімен үлкен адам сияқты сөйлеседі. Мен кішкентай кезімнің өзінде үлкен адам сияқты сөйлеседі. Сонымен сен сол кісілердің жанында кәдімгідей зерек болып өсесің. Иә, енді қараңыздаршы, қартайған шақта жаңағы дүниеге баласы келу, сол кісінің жаңағы енді үлкен адамның бір парасаттылығы, бір жұғат дегенге қалай қарайсыздар? Сол кәдімгідей беріле ма сол кісінің? Не болмаса, ген арқылы беріліп жатады дегенге көзқарастарыңыз қандай? Ген да бар шығар, бірақ ұлғайған сайын, жасы ұлғайған сайын тәрбие көбірек болады. Ана адамдар жаңағы әкенде, шешенде саған ерекше бір басқа көзқараспен қарайды. Жас кездегі балаларға басқаша қараса, мысалы, қартайғанда туған балаға басқа көзқарас қой, енді ерекше көзқарас, сондықтан да ол бала кішкентайынан сондай бір жақсы тәрбиені алып өседі. Иә, сіз сол жаңағы тәрбиені көрдіңіз, сондықтан сіз кәдімгідей өзіңіз сол дүниені сезінгеннен кейін айта аласыз, иә? Енді Шара Әсетқызы, айтыңызшы, жалпы қартайған шақта жаңағы баласы дүниеге келген кезде, енді әртүрлі жағдайлар болып жатады ғой. Тәрбие жағынан кішкене араласа алмай қалуы да мүмкін жаңағы үлкен кісілердің, иә? Сол жағынан бір қиындық болатын сияқты. Қалай ойлайсыз? Сол кезде осы жаңа қиындықтарды қалай шешкен? Енді әкенің тәрбиесінің рөлі ерекше деп айтып жатамыз, иә? Енді 80 байлар, 70 байлар дүниеге келген кезде қалай болған? Енді жалпы бұл енді медицинада айтылады. Енді мен ол саланың маманы болмағандықтан онды бүгін шешкесін шын айта алмаймын. Неғұрлым адамның жасы ұлғайған кезде бала дүниеге келсе, ол соғырлым ақылды болады, соғырлым парасатты болады. Бұл дәлелденген? Иә, осылай, медицинада осылай айтылады негізінде. Жас кезде әкелген, дүниеге әкелген баладан көрі, есейген шағында әкелген бала әлдеқайда ақылды болады деген енді, тәрбиелі болады. Сондай, рухани жағынан бай болады деген сондай, енді бұл ұғым емес, енді медицинада айтылады ғой. Рахмет, Шара Әсетқызы. Гүлназ ханым, сіз әкеңізге жаңағыдай бала болып еркелей алдыңыз ба? Сіз жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой, үлкендер ше кәдімгідей сөйлесетін деп. Сіздің балалық шағыңыз қалай өтті? Менің тегі балалық шағым өзі қызық, әлі күнге дейін айтып күлеміз. Мен енді 60-қа келгенде, мысалы, әкем туса, мен бір 5-6 жаста шығармын. Сонда бір өзім ақылым кірген, есімде қалған дүниеші. Сонда ойлаймын, әке шешелерім ұйықтамайтын шығар деп ойлаймын ғой, енді өйткені мен ұйықтап бара жатсам олар жұмыс істеп жүреді, мен көзімді ашып тұрсам олар жұмыс істеп жүреді. Есіктің алдында мен сол туған кезде жаңа үй салған екен, соның алдында бір құм құяр шақ қалған ғой, енді сол үй салғаны. Соның үстінде бір шашы, енді менің әкем қиындық көп көрген кісі де, мысалы, қаншама ағаларынан айырылған, өте қиындық көргенде 65-66 жасында шашы әппақ, мұрты сақалын бәрі әппақ, бір ата сол құмғайыр шақтың үстінде жатады. Мен оянғанда сол кісінің үстіне шығам, төбесіне шығам, секіріп ойнайым деп, лай ойнаймын демейді маған, бәрін тәтті дәмді беріп қояды, сосын жылқыға барып келеміз, қайтадан қайт келеміз, зиратқа бірге барып келеміз, қайт келеміз, ол кісі жатады, мен білмеймін бұл кісінің кім екенінші.
Сосын бір күні барып мамамна сұрадым, мама біз несің алында жатқан ата кім деп сұрадым. Сіз демек әкеңіз ата деп атадыңыз ба? Енді бәрі әке дейтін, әке деп айтып жүрді ғой енді, бірақ енді үлкен менің алдындағы ағаларым, әпкелерім кетіп кетіп қалды ғой қалаға енді ше. Сізге ата? Маған ата сияқты болып көрінді, үлкен кісі мамам жастау. Сосын мына кісі кім деп ем, соны мамам ұрысты маған, өй ол сенің әкең. Мынасы несі? Атаң не сенің деп ұрысты маған. Содан кейін дедім де бардым дағы әкемнің бүйтіп бетін өзіме бүйтіп. Ол кезде неше жаста едіңіз? Енді 5 жас па 6 жас па сондай жас енді әйтеуір ақылым кірген кез ғой енді есімді қалғанына қарағанда 4 жас па білмеймін ғой қай уақытта енді есте қалды. Әйтеуір кішкентаймын. Сон әкемнің бетін беріме бұрып бүйтіп бетіне көзіне мұрнын аузына түгел зерттеп қараймын. Әке деген осындай болады екен ғой, бірақ неғып сақалы, бәрі әппәң, ең үлкен, кәдімгі ата үлкен, қандай деп зерттейтім ғой. Соның кейін ол кісілер менімен сол жаңағыдай жақсы сөйлескеннен, мен кішкентай кезімнен зерек болдым. Кез келген нәрсеге сол кісілер сияқты көзқараспен қараймын, әр нәрсеге бәрін сөйтіп соның қазір мен... Бәрібір де көзқарас басқаша болады, иә? Иә, сол кісілер. Анаңыз нешеде болып еді? Анам 18 жас кіші ғой әкемнен. 18 жас кіші болғаннан кейін ол кісі пысық, енді мамама қарағаннан кейін сұрап жүргенім ғой жаңа. Бірақ енді бұл ата-ананың үлкен болғанының минус жақтары да бар. Мысалы, енді бір жағынан минус па плюс па білмеймін енді. Мысалы, мектепке барған кезде мен бәрін қараймын да, менің әке шешем үлкен кісілер ғой, мектепке келсе ұят шығар деп ойлаймын бала кезімде ше. Сосын ол кісілер айтып келеді, сен жаман сабақ оқысаң, біз екеуміз қол ұстасып тұрып саған барамыз мектепке деді. Кемей ақ қойсын деп содан кейін шығар мектепті өте жақсы оқыдым. Жақсы, Гүлназ ханым, рахмет. Дәл қазір сөзімізге тұздық болар бейнесюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Елубай, Алпысбай, Жетпісбай, Сексенбай, Тоқсанбай. Бұл есімдерді бұрындары жиі еститінбіз. Сандарды тізбектеп, неге қоя берді деген ойды келетін. Оның жайын уақыт өте түсіндік. Әке аталарымыз осы жастарда ұрпақты болып сәби сүйген. Қазір Елубай, Алпысбайлардың өзі сирек кездеседі. 13-те отау иесі деген қазақ ұлын 20 жасқа дейін өзімен қатар қызға үйлендірген. Ерінің жасы келсе де ұрпақ жалғар мүмкіндігі барын түсінген бәйбішесі тоқал алуға келісімін берген. Қазақтың Елубай, Алпысбай, Жетпісбайлары осылайша дүниеге келген. Заманында ер кісілер атқа мініп саят құрған, аңшылық еткен, салт-дәстүрді берік ұстанған, бейәдеп қылықтан іргесін аулақ салды, дені сау ұрпақ сүйді. Ал қазіргі кезде елімізде әр 6-шы ата-ана бала сүйу бақытына зәру. 14 мың әйел бедеулікке ұшыраса, мыңнан аса еркек белсіздіктің зардабын тартуда. Қазір қаланы айтпағанда ауылда да атқа мінер азайды. Адам денсаулығы ішкен асы мен өмір сүру салтына байланысты екенін бүгінде екінің бірі біледі. Ардақ тағайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді Шара Сетқызы, жаңа сіздің ініңіз әкесі 50 жасында, дүниеге келген. Экранға сол сүретті берсек, құрметті редакторлар, осы сүрет жайында айта кетсеңіз өзіңіз. Сүретте тұрған бұл менің өкіл бауырым. Қазақта сондай бір дәстүр бар ғой, өкіл бауыр деген. Қызылорданың жігіті, жасы биыл 51-де, былтыр 50-де болған. Былтыр сол мына ұлы дүниеге келді. Тұңғыш ұлы емесе бұл. Соны біз Елубай деп атайық бұны, еркелетіп. Енді атын Әмірхан деп қойды, бірақ Елубай деп атайық деген кезде, бұны өзі дүниеге келген кезде, әкесі 50-де болған екен. Осы аты бауыржан деген келген кезде. Демек баласына да сол жаңағы, иә? Ген әсер етеді, бұл тұқым қуалай ма деген мәселе, мүмкін соны ойланып отырым, шындығында да солай болған шығар деп. Біз өте қуаныштымыз. Енді қазіргі кезде бұл 50-бай жоқ, 60-бай жоқ деп біз айта алмаймыз. Таза дәлел, мен өз бауырымды ұсынып отырмын осыған.
көрсетіп отырмын сіздерге. Енді бұл бір ғана жайт, иә? Енді одан басқа жаңа жарияланбаған қаншау бар. Демек, сол бұрынғы Елубай, Алпысбайлар қазірде бар дегіңіз келеме? Бар. Айта, мен мысалы, тілші ғалым бар, Берікбай Сағындықов деген. Үлкен ғалым, филология ғылымдарының докторы. Мен сол кісінің өзінің бір естелік кітабы бар. Сонда, және біздің ұстазымыз болған ол кісі. Со естелік кітабында былай дейді. Мен дүниеге келер кезде дейді, анамның ішінде болған енді. Сол кезде үлкен әжесі түс көреді. Қайнағасының шешесі ғой, анасы. Түс көреді түсінде. Айта дүниеге бір ұл келеді, атын Серікбай қойыңдар деп. Бірақ ол Серікбай деген оның қайнағасының аты екен. Содан шешесі айтады анасы. Мен оны қалай қоям, мен ол қайнағамның аты қой деп, онда Берікбай қойыңдар деп. Содан менің атымды Берікбай қойып дейді. Сол кезде менің әкем 60 жаста болған екен дейді. 60 жаста, енді бұлар қазір 21-ші ғасыр, 20-ші ғасырдың адамдары ғой, кейінгі. Әкем 60 жаста болған, соны әкем айтты дейді. Мен сені Алпысбай деп атымды қоям деп дайындалып жүр едім деп. Бірақ енді анандай аян бергеннен кейін, түсіне кіргеннен кейін, сол аяннан аттай алмай, солай атын Берікбай болып кетті дейді. Бұндай мысалдар өте көп. Мысалы, кімнің Ғайып Мүсіреповтің Ұлпан деген романы бар. Оның Ұлпан романының кейіпкерлері өмірде болған аналар. Адамдар, өмірде болған адамдар. Тарихи шығарма деп айтауға болады, автобиографиялық шығарма деп атаймыз. Міне соның кейіпкері, негізі кейіпкерлері Ұлпан мен Есеней. Есеней. Сонда Есеней Ұлпанның әкесімен дос болады кезінде. Батыр адамдар болған бұлар, Арқалық батыр. Әкесімен дос болады. Кейіннен Ұлпанды ұл сияқты өсіреді. Кейіннен соны кездесіп, Ұлпанға көңілі кетіп, өзінің оның бәйбішесі болады. Есеней ол кезде 60 жасқа келген. Содан... Демек әкесінің құрдасы. Е, әкесінің досы болған. Содан қолқа салады енді. Ұлпанның ақылдылығы сонша, өзінің енді Есенейден құтылмасын біліп, енді ол бір елді, бір ұруды басқарып отырған адам ғой, әрі батыр. Содан келісім береді өз еркімен. Бірақ мен сеніңе Есеней болып кірем дейді. Есеней болып, сенің орныңа Есеней болып кірем дейді. Шындығында да солай болады, ел анасы болады. Оның кейін Есенейдің өзі Есенейім деп атайды. Содан екеуінде қыз дүниеге қыз келеді, біжікен деген қыз келеді. Міне, көрінсін бе, бұл біздің ата-бабаларымызда ғана болған жоқ, бұл тоқтап қалған жоқ, ол бар. Оған қаншама мысал келтіріп айтуға болады. Өте керемет Шарасет қызы. Енді жалпы қазіргі кезде бедеулік пен белсіздік кәдімгідей көбейіп кетті, иә, былай қарап тұрсақ. Жалпы айтыңыздаршы, осының бірден бір себебі жаңағы қимыл қозғалыстың жаңағы жоқтығынан, иә, одан кейін екінші мәселе экологияның таза еместігі, одан кейін жаңағы таза емес тағам деп жатамыз. Осыған қарай ойсақ, енді қазір жаңа айттыңыз ғой, бар осындай Елубай, Алпысбайлар деп, бірақ көп емес, бірең сараң деп айтуға да болады. Мысалы, көбінесе қазір жастар отбасын құрғаннан кейін бірнеше жыл балалы бола алмай жүреді, иә? Қалай ойлайсыздар, осының да бір жаңағы әсері бар ма, Гүлназ ханым? Әрине әсері бар, бүгінгі күні қаншама, мысалы, жұмыстардың бәрі қозғалыссыз жасалатын жұмыстар, мысалы, ауыл жерде мүмкін кішкене қимыл бар шығар, қалалы жерде қимыл аз ғой. Бәрлығы дерлік, мысалы, денелерін шынықтырып, өйтіп жатқан жоқ, жейтіндеріміз, фастфуд, мысалы, көбінің тамақында құнары кетіп, нетіп қалғаннан кейін. Әрине, сондықтан да, мысалы, адамдар көбінде өздері спорт залға барып, біраз қимылдап, мысалы, жаңағы ипотерапия деп жатамыз ғой, мысалы, атқа мініп, шамалы шауып, сөйтіп жатады. Мысалы, мен өзім бір семьяны білем, балаларының аяқтары жүрмей қалған кезде, сол атқа мінгізіп, кәдімгідей бір жылдай күнде апарып атқа мінгізіп жүргеннен, ол бала кәдімгідей жүре бастады ғой. Ол деген, біріншіден атқа мінгеннің ең пайдасы ол, мысалы, простатиттен сақтайды, өйткен аттың өзінің температурасы қандай жақсы оның үстінде мініп жүргенде, мысалы.
одан кейін мысалы ол жылқы бітіп қимылдаған сайын адам мысалы ер тоқымсыз аттың үстіне отырған кезде адамның денесінің бәрі ананы сезіп бірге қимылдайды мысалы. Сол арқылы адам кәдімгідей өзінің денесіндегі қан айналымы барлық ол енді медицинада оны енді ғалымдардың бәрі зерттеп оны айтып кеткен ғой. Соның бәрі былай егер анықтап қарасаң сондай дүниелер бар. Бірақ біз көбінде кейінгі кезде жалқаулыққа көп беріліп кетті да. Дайын көлік. Иә, телевизордың өзін пультпен ғана қосып қойып жантайып диванда жатқанды жақсы көргендіктен қимыл азайған сайын, әрине қимыл азайған сайын әрбір органдардың да қимылы азаяды ғой, мысалы атрофироваться етеді дейді ғой, сондай болады. Сондықтан да мынандай белсенді тамақты азырақ ішіңдер, белсенді болыңдар деп қазір мысалы дәрігерлердің бәрі айтады, иә, мысалы алдын алу деп жатады. Иә, сол спортты көбінетіңдер, тамақты көңіл бөліңдер деп қай жерге барсаң да айтатындары солар. Енді ол босқа айтылмаған ғой. Сондықтан да біздің бүгінгі күні мысалы бедеулікпен белсіздік деген ол кәдімгі трагедия болып тұр бүгінгі біздің заманымызда. Құлағына алтын сырға деп қояйық, иә, кәдімгі ер азаматтарға, әсіресе ер азаматтарға да қыз балаларға да көп өте сондай бір өте қиын. Өзімнің мен мысалы білетін таныстарымның қаншама отбасы бұзылып кетті сол бала көтер алмағандықтан мысалы. Әрине ол кәдімгідей трагедия болып тұр. Бұл деген бір өте бір мемлекеттік деңгейде қарайтын тақырып болып тұр бүгінгі күні. Шарасетқызы, сіздің ойыңызша қалай? Көрермендерге айтарыңыз болса. Иә, бізде енді біздің ата бабаларымыз деп айтайық, бала белде қатын жолда деп өмір сүрген ғой ер азаматтар. Үнемі сіз айтқандай ат үстінде өмір сүрді, құнарлы тамақ ішті, таза тамақ ішті, таза ауада өмір сүрді. Адамның жүйкесін тоздыратын айналада ондай жағдайлар болмады. Енді оны барлық адамға түсінікті ғой, түсінікті. Енді және сонымен қатар бізді ата бабаларымыз балаларды отбасын құруға дайындаған, ерте дайындаған, тәрбиелеген деп айтуға болады, иә, тәрбиелеген. Оның ішінде отау иесі дейді ғой, оны тек қана қазақ тек қана оны айтып қана қойған жоқ. Сол 13 жастағы бала 13-ке толған кезде ұлды да қызды да отбасы болуға, дүниеге енді ұрпақ жалғастырудың жолдарын сол бағытта олар жұмыс жасаған, тәрбие берген. Тәрбие оның енді қалай айтсақ екен, енді бейжай қарамаған бұл ұрпақ мәселесіне. Ал енді жаңа айтып отырсыздар, енді мынау қоғам өзгерді, біздің өмір сүру салтымыз өзгерді, адамдардың тұрмыстық жағдайы өзгерді, әлеуметтік жағдайы өзгерді. Мынау жаһандану мәселесі деп жатырмыз, осының барлығы шындығында да ол әсер етті. Мынандай бір әңгіме бар, енді бұны аңыз әңгіме деп айтуға да болатын шығар. Негізінде ол шындықтың негізінде, қандай аңыз болсын, қандай әңгіме болсын, ол шындық негізінде туындайды ғой. Осындай бір үлкен қария мен үлкен анамыз өмір сүріп жатады. Енді ер адамдар шындығында биологиялық тұрғыдан келгенде олар ұрпақ дүниеге әкелуге үнемі белсенді болады. Белсенді ғой енді ол. Әйел адамдарға қарағанда бұл енді биологиялық жағынан әйел адамдардың бір шектелген уақыты болады, иә. Әйел адамдар шектелгеннен кейін бұл енді 50-бай, 60-байлардың келмеуі соған да байланысты. Ол енді тек қана ер адамға байланысты емес, оның қасындағы жұбайына, қосағына да байланысты. Міне содан бұл енді әзіл әңгіме деп айтуға болады. Ана азаматы атамыз тоқтамай жүре берген ғой, 60-ға келіп 70-ге келгенше жүре берген тоқтамай. Содан үйдегі анамыз бұны қалай тоқтатарын білмей ойлана келіп, енді ол кезде саптама етік киеді, таза теріден жасаған етік киеді, оның киіз отарақ салады. Сонда сол әбден ашуына тигеннен кейін алады да отарағын алып қалады. Отарағын алып алады, етіктің отарағын алып алады. Ол не деген сөз? Ол табаннан суық тиеді деген сөз. Табаннан суық тигеннен кейін ер азамат тоқтайды, үйде отыратын болды дейді.
Енді осындай бұл да сындығындары адамның табанда қаншама нүктелер бар, е, адамның ағзасына әсер ететін, денсаулығына, ер азаматтың денсаулығына әсер етеді. Мен сіз айтып отырған простатит деген әңгіме осыдан шығып отыр ғой. Міне осындай, мүмкін осындай әйел адамдардың да әсері болды ма екен осындай жағдайларға байланысты деген сөз ғой. Шынымен ғой, қазіргі кезде жастар денсаулыққа жаңағыдай, иә, аса қатты мән бермей жатады. Иә, өздерінің болашақ әке екендерін жаңағыдай, иә, сезінбей жатады деген сияқты. Енді қазір жарнаманың уақыты келіпті, қымбатты көрермендер, бізде дәл қазір жарнама, Жетісу арнасынан алыстамаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 47-57, қала коды 872-82. Енді бағанадан бері жалпы елубай, алпысбайлардың дүниеге келуімен бір жақсы-жақсы естеліктерді, иә, Гүлназ ханым айтып отырмыз. Енді мысалы 70 жасында баласы дүниеге келген кезде, иә, ол бала ары қарай кімнің тәрбиесінде болады, иә? Жалпы осы елубай, алпысбайлардың бір кері тұстарын айтып өтсеңіздер. Енді ол бала дүниеге келгенде ата-ана ол балаға қараудың өзі қиын ғой. Бала деген оның туғаннан бастап, мысалы, қимылы да көп, оған жасайтын түрлі-түрлі, мысалы, күтімде керек, соның бәрін бірінші кезекте әке-шешеге ауыр ғой ол, ол балаға қараудың өзі. Ондай, мысалы, енді әрине ол, мысалы, 70-ке келген адамның баласы дүниеге келген, оның әйелі жастау керек болады, өйткен енді сондай 70-80 байларын өзі сондай ғой, әйелдері жас болғандықтан сондай дүниеге келді. Енді ол босанған әйелдің өзі өзін күтуі керек, баласын күтуі керек, ол бір тағы бар. Енді балаңды енді ер жеткен кезде, сен мысалы онға, балаң онға келген кезде сен 80-ге келдің, енді одан ары қарай сен өмір сүресің ба, сүрмейсің ба, оның тағы бала әкесіз өседі. Ол әкесіз өседі, тіпті мысалы шешенің өзі мысалы сондай бір ұлғайған жаста болады ол бала, мысалы он шақты жаққа келіп қалғанда. Бұл баланың өзіне де ауыр ғой, мысалы баланың өзі елдің, өзім мысалы өз басымдан өткен ғой, елдің мамаларына, папаларына асан жап жас, сенің мамаң мен папаң әрең үлкен кісі, қартайып қалған, әрең жүреді, ол кісіні мазалай бергің келмейді, сол кісілердің қабағына қарап сен сол кісілермен бірге тез ержетіп кетесің, мысалы көп балалығыңды байқамай да аласың. Баланың психологиясына әсер ететін тұстары бар ғой, иә, бар. Әйтпесе мысалы әке-шешең жас болса, мысалы еркелеп солай, мысалы қалай, қан балалар неше түрлі
қылықтарын көрсетіп, сөйтесің, сен көрсетпесін, өткен сен көріп тұрсың, әкешесең үлкенгісі, өзі бала жасылғайған әкешесенің баласы өз солай зерек болып тұрады. Сөйтет, сен кішкентайынан сол әкешесенің қабағына қарап өсесің, сол кісілерге жағдай жасап, сөйтіп нетесің. Сол жағынан ол балаға да бір ауыртпалық шығар деп ойлаймын. Енді одан кейін, енді біздің қазіргі заманда ол балалардың болмай жатқаны, мысалы бізде енді болды керек жоқ, ол кездерде мысалы менің туған тұстарда мысалы әкешелер деген Алланың берген баласы деп дүниеге әкеле беретін. Қазір мысалы жоқ жасым осындай уақытқа келді деп. Қазір тіпті 35-тен жасы асып бара жатса, болды деген сияқты. Біз жасымыз ұлғайып барады, біз тумаймыз, қажеті жоқ деп тумай жатқандар да бар мысалышы. Өйткені олар енді сол жаңағы оқиды, медиктердің жаңағы ғалымдарын жазғандарын оқиды, қандайғындай психологиялық тұрғыдан қарайды дағы. Олар сол өздерінде ойлайды, жаңағы балаларды да ойлайды. Сондай енді минус тұстай әрінен бар. Мұның өзі жаңағы ақпараттық, жаңағы жақандану деп жатамыз ғой, соның да бір әсері бар. Барлығын қазіргі жастар бір нәрсені бірден жасай салмайды. Оның барлығын зерттеп, жаңағы сарапқа салып дегендей. Шарасет қызы, сіздің ойыңыз қалай? Енді ол 60-70-ларды дүниеге әкелетін адамдар, енді 60 жастағы, 70 жастағы адамдар ғой, олар үлкен жауапкершілікпен әкелетті, мен ойлайым. Ондай жастағы адамдар дүниеге ұрпақ әкелуді жай ғана бір әрекетте олар ойламайды. Сондықтан да олар дайындалып, оның әр түрлі себептері болады. Мысалы, біздің қазақтың маңдайына біткен үлкен өнер қайраткері, ұлы актер деп айтуымыз қалады, Асанәлі Әшімов ағамызды айтайық. 70 жасында дүниеге ұл келді, Асанәлі деген ұл келді. Енді оның тағдырын білесіздер, Жан Бөлік деген өксінің кітабы бар, оны оқыған адам тебірінбей оқуы мүмкін емес, өксінің бүкіл тағдыры сонда жазылған екі баласынан Мәди мен Сағиден бір жыл айырылады ғой, бір жылда айырылып, ол кісі бүгіліп қалады, осы кітапты жазады, Жан Бөлік деген кітаптың өзінің атауында тұр, жаның бөлік болғанса мен өмір сүріп жүрмін деп. Міне осы Жан Бөлік сол кейінгі осы қосқан жұбайы Бағдат, енді ол кісі мен сіңілім деп айтуыма болады, менен кіші, бірақ енді Асанәлі Әшімов ағамыз анандай ұлы тұлға болғандықтан оны мен апайым деп айта аламын. Жол үлкен, өйткені ол ел анасы дәрежесінде жүр қазіргі уақытта. Осы кітап арқылы танысып, осы кітапты оқу арқылы мен ол кісінің ішкі жан дүниесін түсініп, осыдан қосылып, содан біраз уақыт өткеннен кейін ұлды болады, атын Асанәлі деп қояды. Енді бұл біздің қазақтың дәстүрінде олай жоқ қой, әкесін атын қою деген, бұл енді орыстарда, басқа ұлттарда кездеседі. Сол кезде Бағдат апайымыз оны түсіндіреді, неге олай айтқан. Өйткені оны Асанәлі Әшімов ағамыз өзі естелігінде сұхбатында айтады. Енді шындыққа ол 34 жас кіші әйел. Енді әрине мен кетемін ғой енді шындығында дейді. Сол кезде ертең сіз кетіп қалсаңыз, менің қасымда Асанәлі жүрсін қасымда деп ана кісіні сондай мақсатпен сол атты қояды. Енді қараңыздар, енді сол бала үлкен махаббаттың ортасында, мейірімнің тәрбие, енді Асанәлі Әшімовтың өзі тұрған, тұнып тұрған тәрбие ғой, тұнып тұрған ол кісі руханият деп айтуымызға, тұнып тұрған енді бір тұлға, бір идеал адам. Енді екінші жағынан ол кісіден ұрпақ қалғаны қандай қазақ үшін. Сондықтан да осы тұрғыдан келгенде мен өзім ойлаймын, ойланып барып дүниеге әкелетін шығар енді. Бірақ енді бәрібір болады ғой, қоғамда да болады, бір құмалақ болады шірітетін, бір сондай адамдар кездесіп қалатын шығар. Әрине сонда жауапкершіліксіз, ешқанда дайындықсыз, ойда жоқта бір ойда жоқта дүниеге келген балаға әрине қиын болады, сіз айтқандай шындығында да қиын. Бірақ енді бұл жағынан мен тағы да айта аламын, ол 60-70-лардың анасы жастау болады, сол жеткізеді ғой, сол жеткізеді. Барлығы сол анаға байланысты. Бұл 60-70 деген дүниені, жалпы бұны мемлекеттік бір бағдарлама ретінде қарастырса да болады, жоспарласа да, өйткені осындай-осындай ұлы тұлғалардан ұрпақ қалу деген... Бұл жерде сондай ұрпақ қалу деген бұл тақырыптың жалғасы жаңағы екінші әйел, үшінші әйел алуға келеді. Өйткені жаңағы сіз айтып отырсыз, Асанәлі ағамыздан қандай жақсы болды ұрпағының қалғаны. Бірақ қаншама біз адамдарды білеміз, мен оны ылғи да айтып жүрем, анадан бір ұл бала қалу керек деп ше.
Бірақ жаңағы екінші әйел алуға мүмкіншілік болмайды. Білмедім енді мысалы әйелдермен келіспейді. Әйел адамдар көбінде көнбейді. Екінші әйел алмағандықтан сол адам сол ұрпақсыз кетіп жатыр қаншама адам шы, сондай мықты адамдар да ұрпақ қалмай жатыр. Қазіргі заманда 70 пай болса да, 60 пай болса да, мысалы тағы бір ұрпақ қалғаны деп ойлаймын. Текті ұлттың тектілігін жалғастыру, текті ұлт жалғастыру, текті ұрпақ жалғастыру. Көріп отырған көрермендеріміз жаңағы енді ер азаматтарға қалай екенін білмеймін, әйел адамдар біраз кішкене жаңағыдай не айтып отыр мына кісілер, екінші жаңағы иә, әйел алу дегенді насихаттап отыр ма деп түсініп қалар. Енді қалай ойлайсыздар, расымен де сол дүние керек пе бізге? Керек деп ойлаймын тегі. Керек деп ойлаймын, мысалы сонда жаңағыдай екінші әйелі, мысалы енді бір отбасында жарайды, әйелімен барлығы жақсы, қанша баласы бар, бақытты тұрып жатса жақсы. Ал енді мысалы баласы жоқ тұрып жатқан қаншама отбасылар бар мысалы, иә, ана көңіліне қарайды әйелінің. Бұл жерде әйелдің рөлі болу керек. Мысалы әйел адам күйеуіне қарайды ғой, күйеу сондай мықты мысалышы, бұл ол кісіден бір ер бала қалу керек, оның атын өшірмейтін, одан арман жалғастыратын. Ата бабамыздың өзі айтып келеді ғой, біздің миымызға сіңіріп кеткен мысалы шежіренің өзі мысалы қыздардан жасалмайды, ұлдармен жалғастырады. Мысалы ат ұлы жоқ па, болды, ол шежіре бүйтіп келеді да тоқтайды, өшеді сол жерден. Атың өшіп қалды деген сол ғой, өшіп қалды болды, ұрпақ жоқ. Иә, ұрпақ жоқ, болды, ары қарай өсім жоқ. Сондықтан атың өшпес үшін сол адамның мысалы сол кісінің әйелі ойлану керек. Мысалы мына ер азаматы мықты еді, бұның аты өшіп бара жатыр, енді менде мүмкіншілік жоқ ондай дүниеге бала әкелетін. Енді әртүрлі жағдай болады ғой, денсаулығына байланысты. Соны эгоизмді былай алып қою керек дағы, әйеліне екінші әйел алып беру керек деп ойлаймын. Менің ойым сондай мысалы. Шарасет қызы, енді бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, бірақ бұның тағы бір жаңағы елубай алпысбайлардың дүниеге келмегені жаңағы денсаулықтың да жаңағы үлкен рөл атқарады, иә. Мысалы қазіргі жаңа да айтып кеттім, жастарымыз көбінесе денсаулыққа жаңағы аса мән бермей жатады. Жалпы айтыңыздаршы, осы қарқынмен жүре берсек, енді алдағы 10 жылда енді статистика қалай боларын енді біз білмейтін шығармыз, болжай алмайтын шығармыз, иә. Осы жөнінде не айтар едіңіз? Енді мен жаңа айтып отырмын ғой, бұны кәдімгідей ұлт мәселесі ғой, бұл ұлт мәселесі, бұл мемлекеттік деңгейде мемлекеттік мәселе болып қаралу керек. Біз ана ұрпақ тәрбиесі, отбасы тәрбиесі деген мысалы мектептерде пәндер енгізіледі, одан ол өшіп қалады, ол алынып тастайды, жоғарғы оқу орындарында енгізіледі. Бұл бүгін отыра қалып айта салатын дүние емес, шешесі бар. Алу керек, екінші үшінші әйелді алу керек те, ұрпақты жалғастыру керек деген ол оған дайын емес. Мына қоғам біз айтқаннан ол бола салатын дүние дайын емес, оған дайын емес психология. Оған бір ұрпақ алмасу керек. Ал ұрпақ алмаса, ол ұрпақты бала кезден оған айту керек, оны түсіндіру керек, оны тәрбиелеу керек. Оны біздің ата бабаларымыздың дәстүрін жалғастыру үшін ол соны бойына сіңіріп өсу керек, оны қабылдап өсу керек. А енді ол бүгін сол мәселені қозғап, оны осындай заң қабылдаймыз деп жатыр ғой, ол заң қанша заң қабылдасын, ол заңға қарамайды әйел адамдар, қазіргі әйел адамдар дайын емес оған. Психология өзгермесе, бірен саран әрине бар, осы неден теледидардан немесе бір әлеуметтік желіден кейде оқып қаламыз, осындай оқиғалар кездесіп жатады, ол енді саусақпен санарлықтай. Енді екінші жағы мен ойлаймын, қазіргі ер азаматтар енді мысалы Мұхтар Әуезов Фатима анамызда дүниеге алып келген Мұрат Әуезовті алып кеп менің балам деп фамилиясын беріп, енді азаматтыққа, ер азаматтық қасқайып тұрып ағайын туғанын жиіп, енді қазіргі кезде сондай әрекеттер азайып кетті ғой, жасырын түрде болатын болды ғой бізде. Біздің қоғамда елубай, алпысбай, жетпісбайлар бар, бірақ жасырын көп ондай. Көрдіңіз бе, бұл енді ол бір кесел, енді кесел, бірақ дүниеге келіп жатыр, бірақ ол жасырын. Енді оның бірақ бір мемлекеттік деңгейде қарайтын тақырып. Қарамай, мысалы қазір дәрігерлердің айтуынша, мысалы гинекологтардың перзентханада айтып жүргендерге қарасаң сөздеріне,
қазір мысалы дүниеге бала келіп жатқандардың бәрі 90-шы жылғылар. 90-шы жылы дүниеге келгендер, қазір бала келіп жатыр. Солардың айтуынша біреуінің денсаулығы дұрыс емес. Өйткені 90-шы жылдар қиын замандарда олар бір витамин ішіп өзін күтпек түгілі адам бір дұрыс тамақ жейтін тамақта дұрыс болмады ғой, мысалы қиналды, стресс болды. Оларды көтеріп жүрген аналарында стресс болды, мысалы әкелерінде стресс. Ондай стрессте туған балаларда аурушаң, енді сол аурушаң балалар. Тағы да одан арман аурушаң балалар дүниеге әкеп жатыр мысалы. Күннен күнге олар айтып тұр, бір сау әйел жоқ қазір. Мысалы мықты бүкіл анализін алсаң бәрі керемет болды, балам туып жатқан әйел жоқ. Өйткені сол кездегі 90 мен 2000 жылдың арасындағы нелердің қазір босанып жатыр мысалы. Ол ұрпақ, енді аурушаң ұрпақ, ол керемет бір мықты ұрпақты әкеле ала ма дүниеге деген. Бұл енді бұл тақырып өте бір кең ауқымды тақырып қой, бұны айта берсең бітпейтін дейсіз ғой. Оның әртүрлі себептері де көп. Бұл енді жаңағыдай сол мемлекеттік деңгейде кәдімгідей бұны идеология түрінде қарап, оның тұстарын реттейтін. Иә, енді жаңа Шарасет қызы жаңа айтып қалдыңыз ғой, 50-бай 60-байлар бар, бірақ жасырын түрде деп, иә. Сол өсіп келе жатқан ұрпақтың психологиясы үшін, жаңағы баланың психологиясы үшін қорқу керек шығармыз, иә. Өйткені жаңағыдай мысалы әкесін білет, жаңағы сол әкесінің туыстарын білмей жатады, иә, мысалы өте ауыр жағдайда өсіп келе жатқан балаларымыз қаншама. Енді әрине үшеуіміз отырып бұл мәселені жаңағы шеше салатын дүние емес, біз айтқаннан орындала салатын дүние емес. Енді жалпы Гүлназ ханым, біздің миллиондаған көрермендерімізге өзіңіздің қандай кеңесіңізді айтасыз осы мәселе жөнінде? Тегі жаңағы айтқан мәселе туралы біз енді аттарын айтуға болмайды. Мысалы бала дүниеге келгенде ол әкесі кім, шешесі кім, жеті атамызды білуіміз керек қой. Жеті атамызды білмеу деген біз үшін мысалы ол сұмдық дүние. Жеті атамызды білуіміз керек, бірақ қазіргі күні көп бала өсіп келе жатыр, жеті атасы түгіл мысалы әкесін білмейді. Қаншама ол жақсы ұрпағымыз өсіп жатыр, бала дүниеге келіп жатыр, қыздарымыз мысалы баласыз қалып қалған жоқ, жалғыз отырған жоқ. Ең бастысы демографиямыз өсіп жатыр, алайда бала да өсіп жатыр. Ол әйелге де жақсы, мысалы жалғыз қалмайды, баласы бар жанда қандай жақсы, бәрі жақсы. Бірақ сол бала білу керек, сонда мысалы мынандай жағдай бар, енді көзімізбен көрген дүние ғой. Мысалы қыз бен жігіттің екеуі танысып үйленеміз деген кезде ең аяғында олардың жақын туыс екені болып шыққан мысалы жағдай бар. Бұл өте қорқынышты. Бұл деген ол өткені екеуінің де мысалы тегін білмегеннен, ана мысалы қыз да білген жоқ, ол да білген жоқ, артынан шықса екеуі кәдімгідей бөлелердің баласы мысалы шы. Ол бөлелерден қосылған бала енді жеті аталық не сақталмаған деп, оның баласы дұрыс бала туа ма, тумады ғой, енді ол білінді ғой, гендік деңгейде ол білінді ғой. Гүлназ ханым, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап отырмыз. Саламат, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Тек амандық. Рахмет. Елубайдар көп мысалы. Мен білім, бірақ аты 52 жасында берді, әйелі 45 жасында, бірақ 5-ші. Сонда өзіміздің мына сізді бар ғой, Қыдырәлі, 6-қа деп қалды. Кейін мына кірген онша келісті, әйелі жоқ балаларға әйелі беруге. Одан да заң айырасып кетіп, қалдың жақсы ғой, үйде тоқал алып беріп, әрін көмектігі бар ғой. Рахмет көрермен, хабарласып, ой бөлісіп жатқаныңызға. Шарасет қызы, қорытындыласақ, қысқада нұсқа. Енді, әрине қазір кезде қыздарға қараған ұлдардың саны аз ғой, жалпы аз. Бұл енді, мысалы, осыдан 40 жыл бұрын, біз бой жеткен қыз болып жүрген кезде бұндай мәселе болмаған. Көрдіңіз бе, міне, жарты ғасырға жетпейтін уақыт өтті, мүлдем өзгеріп кетті бізде. Бұл менің айтайын дегенім, мен үнемі солай айтам, кез келген мәселені бұл мемлекеттік тұрғыда шешу керек. Бұл мемлекеттің мәселесі, бұл ұлттың мәселесі, ұлттың ол мемлекеттің мәселесі. Сондықтан да бұл ұрпақ әкелу мәселесінде бағдарламалар шығару керек, қаржы бөліну керек. Енді біздің айналамыздағы мемлекеттердің барлығында, әсіресе Европада мысалы, барлығы қазір айқын ғой, біліп отырамыз.
сондай қорғау бағдарламалары іске асырылады, иә? Соларға көмек көрсету бағдарламалар дейді. Міне осындай ол үй ішінде отырып шешетін шындығында мәселе емес бұны. Ол осындай түбірінен бастап, басынан бастап, кәдімгідей жылдар бойы осыны іске асырып, зерттеліп, өте дұрыс айтасыз. Қыздар институты деген болады, мысалы бұрындары болған, иә? Тәрбиелеу қыздарды жеке мектептері болады. Оларды мына отбасы болғатын дайындау деп айтамыз, бұл айтылып келеді. Міне осындай мәселелерге үлкен ана бизнесмендер, үлкен осындай бағытта жүрген қалталы азаматтар, осындай қоғамды тәрбиелейтін, ұрпақты тәрбиелейтін, жастарды тәрбиелейтін, соларға көмектесетін, жол көрсететін осындай әрекеттермен айналысса, сондай. Менің ойым сол. Иә, рахмет сіздерге. Бүгін уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамын. Тек алдағы демалыс күндеріңізге сәттілік тілей отырып қоштасамын. Аман сау болыңыздар.